тоғызыншы сынып информатика пәні. Екінші тоқсан бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалар. Деректер базасы бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Бірінші тапсырма. Түсініктер мен анықтамалардың арасында сәйкестікті орнатыңыз. Оң жақта бізде ақпараттар берілген, яғни анықтамалар. Ал сол жақта атаулар берілген, осыларды сәйкестендіру қажет. Өріс дегеніміз жалпы берілгендермен толтырылған кестенің бағанасын атаймыз, яғни бірінші өріс атауымен бізге екінші баған сәйкес келеді. Жазба дегеніміз бұл берілгендермен толтырылған кестенің жолдары. Мәлімет қорын басқару жүйесі дегеніміз ол мәліметтер қорын құруға, оны берілгендермен толтыруға, өңдеуге, сақтауға, пайдаланушының сұранысы бойынша информацияны кез келген түрінде алуға арналған жүйелі программалау жүйелерін айтамыз. Екінші тапсырма. Бесінші А сыныбының оқушысы Боранбаева Айжан 1 қаңтар 2009 жылы Алматы қаласы Абылайхан көшесінде 20-ші үй 55-ші пәтерде тұрады. ЖСН 0901-01-800-395. Бірінші тапсырма. Деректер қорының өрістерін көрсетіңіз және оқушының мәліметтерін кестеге енгізіңіз. Яғни бұны Excel ортасында жасаймыз, мүмкінінде келтірілген кесте бойынша. Бұл үшін біз Excel кестесін қолданамыз. Бағдарламаны жүктейік. Менде алдын ала берілген кесте бар. Яғни бұл кестені мен осы біздің тапсырмадағы берілген деректерге сай жасадым. Олай болса, бұл жерде өріс атаулары сыныбы, аты жөні, туған күні, мекен жайы және ЖСН болып табылады. Содан кейін сол бойынша берілген деректерді толтырып шықтым. Бұл бізде А вариантының жауабы. Б вариантына тоқталатын болсақ, құрастырылған деректер қорында кілттік өріс ретінде қай өрісті ұсынуға болады дейді. Яғни кестемізге қарайтын болсақ, бұл жерде сыныбын және аты жөнін кілттік өріс ретінде қарастыруымызға болады. Үшінші тапсырма. Төмендегі кестеде өнімдер мәлімет қорының фрагменті көрсетілген, төмендегі сұрыптау шартын қанағаттандыратын өнімді атаңыз деді. Яғни сұрыптау шарты бағасы 1 кг 160-тан жоғары және саны 20-ға тең немесе одан жоғары болу қажет. Олай болса, Excel-дегі кестеге жүгінейік. Бұл жерде шартқа сай біз қоятын болсақ, егер де бағасы 160-тан жоғары дейді, числовые фильтрге кіреміз. Больше дегенді таңдаймыз және бұл жерде 160 дегенді енгіземіз. Яғни бағасы 160-тан жоғары болу керек. Сонымен қатар бізде саны үлкен не тең 20-дан. Олай болса, бұл жердегі шарт числовые фильтры больше или равно, содан кейін мында 20 санын енгіземіз. Сол кезде біздің кестеміз бойынша ет бұл сұрыптауға сәйкес екендігін көре аламыз. Төртінші тапсырма. Төмендегі кестеде өнімдер мәліметтер қорының фрагменті көрсетілген. Осы мәлімет қорында ет немесе май өнімдер бойынша суретте сүзгілеу шартын көрсетіңіз дейді. Бұл шартқа тоқтайтын болсақ, бұл жерде өнім бөліміндегі ет және майға қараймыз. Бұл жерде еттің сұрыптау шарты бағасы 1200-ден жоғары, саны 20-дан жоғары мәліметтерді көрсетіп тұр. Ал майға тоқтайтын болсақ, бұл жерде бағасы 1700-ден жоғары немесе тең және саны 15-тен, яғни 15 кг-нан артық болуы шарт. Бесінші тапсырма. Өнімдер мәлімет қорының кестесінде өнім өрісі бойынша орындалған әрекетті сипаттаңыз. Біздің бастапқы кестеміз ешбір өзгерісіз берілген. Бұны біз өнім бөліміне қарау арқылы байқай аламыз, яғни макарон, ет, нан, май, тоз дегеннің барлығы ешбір ретсіз жазулы. Яғни бірінші ретте сұрыптау өсу ретінше болып тұр, өйткені өнімде ет, май, макарон, нан және тұз деген жазулар бұл алфавиттің өсу реті бойынша жазылған. Ал екінші ретте тұз, нан, макарон, май, ет дегеніміз бұл кему ретінде жазылып тұр.